Акида мен мазхабтың айырмашылығы неде? Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулиллах. Вассалату аля набиина. Шариғатымыз үш негіздің үстінде тұрады. Ислам діні үш негіздің үстінде тұрады. Бірінші сенім. Оны біз акида деп айтамыз. Екінші шариғат. Біздің күнделікті іс-әрекетіміз, ғибадатымыз бен қарапайым қарым-қатынасымыз бұл шариғат деп табылады. Бұл біз шариғатты реттеп тұратын мектеп, мазғап деп айтылады. Үшінші негіз бұл мінез құлық, әдеп. Мұсылмандардың қарым-қатынастағы өзінің мінез құлқы болып саналады. Ал енді ақида деген сөз бірнеше терминмен де қолданылады. Иман шарттары, сенім негіздері деген секілді. Ал енді ақида деген сөзді көп қолданудың бірден бір негізі шариғатымызда ақида сенім жүректе болғандықтан ақида сөзінің сөздік мағынасы түйін, түйілген түйін. Мұсылман діндегі сенімдері жүректе түйін боп негізделетіндігін, ол ешбір жағдайда ағытылып кетпейтіндігін білдіретін термин ретінде ақида деп қолданылады. Шариғатымыз реттейтін мектеп бұл мазғап. Мазғаптар сонау сахабалардың, табиғиндардың заманынан қалыптасқан күні бүгінге дейін жеткен негізгі төрт мазғап бар. Ол Ханафи, Малики, Шафиай және Ханбали мазғаптары. Қазақ топырағына ислам Ханафи мазғабымен келген. Күні бүгінге дейін біздің шариғатымызды реттеп, Құранды түсіндіріп, хадистерді бізге жеткізіп келе жатқан мектеп осы Ханафи мазғабы болып табылады. Ал енді мазғаптан тыс жол табу мүмкін емес. Дегенмен теориялық жағынан Құранды жетік білген адам және хадисті жетік білген адам өз бетінше дінді ұстанса болады. Бірақ дегенмен біздің топырағымыз өткен қаншама үлкен әлемдік деңгейдегі ғұламалар болды. Олардың барлығы да мазғап ұстады. Себебі Құранды жетік меңгеру өте қиын дүние. Хадистерді жеке дара түсініп, жетік меңгеріп, өз жолын табу ешбір үлкен ғалымның маңдайына бұйырмаған. Сондықтан да үлкен ғұламалардың үлесімен толыққан әр ғасырда байып келген Ханафи мазғабын ұстау, ол Құраннан алыстамауға, хадисті дұрыс түсінуге біздің бірден бір кепіл. Басқа жол таңдау адамды дұрыс жолға алып бармайды.